Әз-Наурызда ТойДуман арнасында күллі қазақ эстрадасының қазіргі таңдағы жастарының үлгі тұтатын керемет ағасы. Менің жан ағам Жұбаныш Жексенұлы ағамыз бүгін дастарханымызда. Қош келдіңіз аға. Қош көрдік. Наурыз құтты болсын. Әз-Наурыз қазақ жеріне береке, береке келсін. Денсаулығыңыз қалай? Бәрі жақсы? Жаман емес. Жақында мұздайығымыз ішіп қойып тамағым ауырып қалған болмаса. Сауығып кетіңіз. Одан ары қарай басқа жаңағы ауырып екенде ойлап қалмаңыз десе. Қазір өзі кез келген нәрседен қорқып қалатындай уақыт болды ғой. Yeah. Сондай заман болды. Сондықтан рахмет шақырғандарыңызға. Дастархан мол болсын, ақ көп болсын. Биылғы жыл біздің елге сондай жайлы, сәтті, сондай сыйыр жылы, сүтті, сондай керемет жыл болсын. Рахмет аға. Қатты салқын болмаса да қымыз ішіп отырсаңыз болады. Yeah. Удуы қайтарады дейді жаңа. Yeah. Тікенді тікен алады. Енді барлығының қоятын сұхбатта келген кезде сұрағы өнерде не жаңалық деп. Енді тура сол сұрақты мен сізге қойсам. Yeah. Сол қазір творчествомен айналысып біраз әндер жазылып осы бір толық қанды альбом шығатындай ән жазып қойдым өз басым. Одан кейін мына домбырамен де бір 10 әннен тұратын бір кішкентай альбом жасап жатырмыз. Термелермен? Арасында терме бар. Енді бәрі сол ауылдан қара домбыраны құшақтап шыққан балаларымыз ғой, сондықтан сол кездерді еске алып тамаша, тамаша. Жан жағымызға, артымызға қарап дегендей ғой жаңа. Қазақи нақышта әдемі альбомың шықса. Иә, мен сол Қайрат ағаларымды, Жәнібек ағаларымызды, Рамазан ағамды, Бекболат ағаларымызды, Сәуле апатайым, Сәуле апбазова менің жерлес апатайым, Сәуле Жанпейісова, одан қала берді Еркін Шүкмән, Нұржан Жанпейісов құрдасым, одан кейін Талғат Әбуғазы деген інілерім бар. Сол жігіттердің, осы кісілердің жалпы дәстүрлі әндегі жарқын өкілдерінің барлығын тыңдап, үйреніп, содан қолдан келгенше соны айтып жеткізуге тырысып жатыр. Осы альбомда жақсы келді Сейіловтің де Жезгейік деген әні былай қарасам көп жаңағы эстрадалық нұсқада айтылды, бірақ ол соншалықты бір жүрекке тиетіндей болған жоқ шығар деп ойлаймын. Ал мен сол жақсы келді ағаның өзінің жаңағы несін жазбасын тауып, өзінің үнінен естіп, солай бір айтып, домбыраға салып, сөйтіп оны да қосып қойдым. Осындай жаңалықтар. Одан кейін жақында осы Мұқағалидің 90 жылдық мерей жылы ғой биыл, тойының атын жыл аталып өтетін жыл. Сондықтан осы орайда жақында Астанада бір аналарға арналған концертте Ринат Гайсиннің осы «Шеше сен бақыттысың, жыламағын» деген әніне оркестрдің сүйемелдеуімен бір сонда бір жаңа ән айттық. Ол менің өзіме де жаңалық болды. Ән болғанда да мына реквием сондай бір жақсы уақыттар болды. Көрерменнің көңілінен өте жақсы шықты деп өзім ойлап қалдым. Енді оны әлеуметтік желілерде салынды. Егер көруге болатын жерде. Осы қазіргі таңда осы інілеріңіздің арасында эстрада қаншалықты көңіліңіз толады, не болмаса толмайды? Толмайтын жерін айтып, толатын жерін айтып өтсеңіз. Иә, енді көп ұнамайтын бізде. Көңіліңіз толады ма жалпы? Жалпы көпшілігіміз негізі сол ізденіс аз бізде. Одан кейін әркім өзінің жолын табу. Жалпы тек өнерде емес, өмірде ең басты мақсаттың бірі сол адам өзінің өмірден өзінің орнын табуы, жолын табу. Сол сияқты өнерден де өзінің қолтаңбасын қалдыру, өзі іздеу өнердегі қай, мысалы біз ән бағытында болсақ, ән саласында болсақ, сол әнде де өзінің бір дара, бөлек, сондай бір ізденісімен сондай бір жол қалдыру, мысалы сондай бір ізденістер ғана жетіспейтін сияқты. Енді ол жетіспейтін өте көп нәрсе бар, соның бір ең бастысы осы ізденіс деп ойлаймын. Ал негізінде біздің халық, біздің ел, біздің жастар өте талантты, өте сондай дарынды, сондай еліміз. Бірақ сол сәл жаңағы осы музыкада осы өзін өзі іздеу, эксперимент жасау, өзін
қай бақытта көру осы жөнде ізденістеріңе жетпейтін сияқты болып тұрады. Сондықтан енді жалпы көңілім толмайды деп айтуға болмайды. Енді ылғи да айтылып жүрген тақырып қой, Жаппар, мысалы, мына тойдымалақтағы ауызекі айтылатын, ауылдың ауыз, алты ауызы болып айтылатын нәрсені үлкен эфирлерден айтпау туралы көп айтамын мен. Енді ол тойда әрине мынандай дастарханның басында отырып айтыла беретін әндер көп өте. Ал енді оны миллиондаған, миллиардтаған халық көретін, сондай көз қырағы, құлағы түрік ел көретін, жұрт көретін үлкен жаңағы ақпарат құралдарына, мысалы телеарналардан, немесе үлкен концерттік залдардан, немесе радиолардан сол нәрселерді айтпауға, олдан келгенше кәсіби деңгейде шыққан әндер және сондай кәсіби өзінің мүмкіндігі жеткенше орындап, жеткізсе деген, жеткізсе ғой деген арман ғой біздікі баяғы сол. Енді оған да келеді, сосын бір әңгіме бар жаңағы, ой, осындай халықтың арасында көп еститін бір әңгіме. Енді фонограмма туралы егер заң қабылданса, онда әншілер үйтетін шығар, әншілер айталмай қалатын шығар, бүйтетін шығар. Мен айтам, жоқ, мүмкін емес ол. Ол шығып жүрген әншілердің барлығы, осы уақыттағы елдің аузындағы әншілердің барлығы ешқайсы да ол айталмай қалмайды. Өз әндерін ол студияға келгендер солар айтты ғой, басқа біреуге айтса ол. Сондықтан бұл ең бастысы, бұл жерде көрерменге сапалы жаңағы жақсы дыбыспен әдемі тірідей орындайды ән айтылады, ал оны айтылу үшін әнші ылғи да ізденісте болады, ылғи да дайындықта болады. Бұл барлығымызға жақсы деп ойлаймын. Керемет аға. Иә. Енді осы өнер саласында алдағы уақытта бір шәкірт тәрбиелесеңіз, не болмаса мектеп ашып жатыр қаз ағаларымыз, әпкелеріміз, ондай бір жоспарда жоқ па? Ондай бір бір ойдың түкпірінде бір жататын ойлар бар, бірақ қазіргі кезде мен дәл солай шәкірт тәрбиелеп немесе бір мектеп ашумен оған емес, мен сол концерттік бір бағдарламалармен елге, жұртқа бір жақсы көңілін жұбататын сондай бір әдемі концерттер жасасам деген ойым бар әлі. Бұйырса. Рахмет аға, Тойдуман арнасын елеп ескеріп, арнайы Наурызға халықты келіп құттықтап жатқаныңызға, осы енді арнамызда, осы дастарханның маңайында келген әнші аға бауырларымыздан қонақ кәде сұрап жатырмыз. Қолыңызды ұстаған домбыраңызбен, сәл қымызбен ауырған тамағыңызбен бірден ескерткен. Сондықтан мен де бүгін сол домбырамен бір ән айтып берейін деп ойлап келіп отырмын. Жақында ғана сазген сазы фольклорлық ансамблінің сүйемелдеуімен мен Мұқағали атамыздың 90 жылдық жаңа мерейтойының аясында Мұратхан Егінбаев деген талдықорғандық композитор ағамыздың «Құмған алған» деген әнін айттым. Сол сазген сазы оркестрінің фольклорлық ансамблінің сүйемелдеуінде. Соны домбырамен айтып көрейін деп келіп отырмын сіздерге. Бір жағы бұл мен үшін де сондай эксперимент болып тұр қазір. Керемет. Мен жастайымыздан айтып өскен ән дегенмен ол бәрібір баяғыдай емес, бәрібір дайындыққа жетеді. Әр кезде орындағанда әртүрлі. Thank you.
саған сағындым. Жиеп еттен, сүйеп еткен, қыр самалын сағындым. Жиеп еттен, сүйеп еткен, қыр самалын сағындым. Безіндейтін, сезіндейтін, аңғал кезде сағындым. Өзіңдейтін, сезімдейтін, жанған көздің сағындым. Өзіңдейтін, сезімдейтін, жанған көздің сағындым. Жанған рахмет. Рахмет үлкен. Жұбаныш Жексенұлы ағамыз. Рахмет. Наурыздан наурызға аман есен жетіп жүре беріңіз. Рахмет. Барлығымызға амандық болсын.